Түркістанда күйеуін буындырып өлтірген әйелге қатысты сот басталды. Екеудің арасындағы жанжал спирттік ішімді кесірінен болған көрінеді. Сөйтіп күйеуінің әрекетіне ызаланған әйел оны өлтіріп тынған. Өңірдегі әріптес отырысқа қатысып қайтты. 50 жастағы Лобар Хаджиева 30 жыл отасқан күйеуін өлтірді деген күдікпен сәуір айында ұсталған еді. Содан бер шай тергеуде болған істің бүгін алғашқы сот отырысы өтті. Сот залында сотталушының қорғаушылары мен адвокаттары және жәбірленуші тараптың туыстары келді. Бірінші болып сөз алған Хаджиева өз кінәсін ішінара мойындайтынын да мәлімдеген. Сотқа келген марқұмның азаматтық өкілі әрі туған ағасы аталған жайтқа қатысты пікір білдірді. Жәбірленуші тараптан сөз алған ол оқиғаның болғанын таңертең естідім дейді. Алыстың толыққанды мән-жайын аталған отырысты прокурор баяндап берді. Айыптау актісін оқыған ол былай дейді. Бүгінгі сот отырысында ерлі зайыптылардың 30 жыл отасқаны айтылды. Арада екі ұл, екі қыз бар көрінеді. Бірінің мүмкіндігі шектеулі екен. Осы тұста айта кетейік, адам өлтіру бабы бойынша жауапқа тартылған сотталушы кем дегенде 15 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Алда әлі бірнеше сот отырысы өтеді. Әйгерім Бернебек, Назерке Күбасова, Александр Крапивкин, Алматы телеарнасы, Түркістан. Ал Ақмола облысында зорлық-зомбылық белгілері бар ер адамның мәйіті табылды. Белгілі болғандай бұған дейін із-түзсіз жоғалып кеткен 44 жастағы астаналық бизнесменге іздеу жарияланған еді. Полицейлер адам өлтіру бабы бойынша қылмыстық іс қозғады. Тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. В рамках расследования проводится. Қазір тергеу жүргізіліп жатыр. Іс Астана қалалық полиция департаментіне берілді. Тергеу туралы толық ақпарат қылмыстық процессуалдық кодекстің 201-бабына сәйкес жарияланбайды.